Ахметтің осы жерде тұрған үйі дегеннің өзінде де анандай біздегі қарлы боран қақыраған аязда кіп-кішкентай ана үйде адамдар өмір сүруді дегенге мен сене қойған жоқпын. Дәл сол ағаңның туған үйінде 53-ші жыл 54-ші екі рет қыстадық. Тарихты білдірмесін ешкім. Болмайды. Ол обал болады тарихты білдіру. Оны тумаған үй. Ол байтұрсынның емес деп кім айтып отыр? Соны білмейтін, бұлар адам өспеген адам, көрмеген адам текке айдалада жатып, мынау былай деп адам айтамек. Қостанай облысы әкімі Архимед Мұхамбетовтің нұсқауымен Сартөбектегі Ахмет Байтұрсынұлы туған үй түп тамыры іргетасымен жойылды. Біз жаңадан заманауи жақсы бір үй-музей салып береміз. Ертең ол көп жылдары бойы халыққа келген туристерге қызмет көрсетеді. Архимед Бекежанұлы осы уәдесінен танбай келеді. Кейде осы кісінің күндері елдікінен жай жүреді ме деймін. Әйтеуір қамсыз. Ұлт көсемінің 150 жылдық мерейтойына 2 айға жуық қана уақыт қалды. 2 айда қандай үй-музей тұрғызбақ? Сапасы қандай болмақ? Оған кім жауап береді? Әлде әр жерде облыс әкіміне рахметін жаудырып жүргендер 2 айдан кем уақытта салынған ғимараттың қабырғасы қисайса, итеріп ұстап тұра ма? Негізі Қостанай облыс әкімі Архимед Бекежанұлынан гөрі уәдесінде Қостанай облыс әкімдігі мәдениет басқармасының басшысы Ерлан Қалмақов қатты тұрама дедім. Облыстан театрда келіп осы жерге спектакль қойғызамыз халыққа, концерт ұйымдастырамыз, оның бәрін міндетті түрде ұйымдастырамыз. Облыстың спектаклі той басталмай жатып ақ басталып кетті. Ұлт ұстазына арнап салынып жатқан ғимараттары сапасыз болып, кірпіші 5-6 қатар қаланы үлгерген құрылысты қайта қиратып тастады. Құрылыстан беттері қайтты ма, әйтеуір осы уақытқа дейін енді қайта бастамай отыр. Айтпақшы, соңғы уақытта алғаш қираған үй Ахмет Байтұрсынұлына еш қатысы жоқ дейтіндер көбейген. Жер астынан жік шықты, екі құлағы тік шықты дегендей, Архимедтің Ахметке жасаған бұл қиянатын қолдайтындар аяқ асты неге қаптап кетті? Мен көктемде келген кезде дәл осы Ахмет ауылына, Ахмет Байтұрсынұлы бабамыз дүниеге келген жерге, осы жерде ортасы пешпен бөлінген екі бөлмелі шағын үй болған. Және де мына тақтайша, маңдайша осы жерде тұрды, дәл осы жерде тұрды. Қазір сол көктемде мен келген үйден ештеңе қалған жоқ. Қалғаны, аман қалғаны осы маңдайшадағы мынау Ахмет Байтұрсынұлы Ахметтің туған үйі деп жазылған осы маңдайшадағы тақтай ғана. Қазір бұл жерде тек қана бульдозерлердің, тракторлердің осы жерді жайратқан ізі ғана жатыр. Бүгінгі шығарылымда қазір әлеуметтік желіде аса талқыға түсіп жатқан Ахмет бабамыздың үйін сарапқа салам. Ахмет Байтұрсынұлы шынымен де осы жерге дүниеге келді ме? Қариялардың кешегі көнегөз және де осы үйді салуға атсалысқан, осы үйді салуға мұрындық болған азаматтардың пікірін сіздерге жеткізбекпін. Арма әлеумет, бұл Растай арнасы, сөйлеп тұрған Қара торғай. Қара торғай деген соң қараңдар. Қара торғай. Жаңа болжау бойынша салынған ғой, ол Ахмет Байтұрсынұлы сол үйде тұрды деген ол шындыққа жатпайды. Мәлімет. Жобамен салынған сол Сарытөбе қонысында қыстау кезінде жобамен сол жерде бірнеше фундамент болған. Соның бірін таңдап сол жерге 2009 жылы жаңағы үйді салған. Бірнеше жоқ олар да. Бер жағында 100 метр жерде әлгі 59 жылы салған үйдің орны бар да, Ахметтің үйінің орны бар. Байтұрсынның үйі ол. Ол Ахметтің үйі емес, әкесі Байтұрсын салған үй. Әкесінің үйі. Ол бірақ үй сол арада тұрған. Мен айтып отырмын, басқа үй жоқ ол арада. Колхоз кезінде 59 жыл салған 100 метр бері, бер қарай 40-ға қарай салған үй бар. Одан кейін баз бар салған қырда тағы 100 метр жерде. Сосын сол Байтұрсынның үйінің орны бар. Осыдан басқа дым төбе де жоқ. Басқа дүние жоқ. О, соның орны көрсет десең мен қазір көрсетіп беремін. Барамда. Бұл үй туралы келіспеушілікті естіп жатырмыз. Мен енді бұған келетіндегім, мен сол дәл үйді, дәл сол ағаңның туған үйінде 53-ші жылы, 54-ші жылы екі рет қыстадық. Ол екі бөлмелі қоржын үй ғой, бір жағында қали деген шал болды.
Bir жағында біз болдық. Сол қалай үлкен төрі жағында болды. Сол қалайдың Ахмет деген жездесі болды. Бек Болаттың Ахметі деген кісі. Ол кісі Ахмет Байтұрсыннан аттас қой. Бір 6 жастай кішілігі бар. Ал енді ол Байтұрсынды көрген адам. Бір әңгімесінде айтқан, ол Байтұрсын әлгі айдалып келіп босап қолатқанда сол алдынан ала уат алып шыққан біз едім мен едім деп міне. Енді сол қалайдың жездесі сол үйге келет шалдар. Біз о көзде жас кезіміз ғой, 4-5 қойдың келгенде мына босағадан кіріп қабырғаға қоалақанын бір қабырғасын ұстап мына бастарын қабырғаға тигізетін. Біз оны білмейміз о көзде үшін. Не бұлар не? Бір жет келіп тұрақты түрде сөйтіп тұрады. Сонан жаға кісілер отырады, жаға Ахмет деген шал бір өнерлі ұшал, домбыра тартады, өлең айтады. Сол кісі Ахметтің өлеңін айтады екен ғой. Біз далаға шығарып, біреу көріп қалмасын, қараңдар, әлсін-әлсі қаратып қояды. Біз ара-тұра кіріп кетеміз. Әкіреміз, сонда Ахметтің әлгі өлеңін айтады, қазыды қатар ұшып қаңқылдаған, Сақырас қазға қонып саңқылдаған, бір өтке даулап тұрған душар болдық, не қалды тәніміздің шарпылмаған деген өлеңі соңынан үйрендік сол әлсінәге. Сол жағы олар айттайды Ахметтің туған үй деп. Сон артынан бір жағы Стамқұлдың Мырзағалидың тауық деген әжеміз бар, әлі Шоттай деген баласы бар, сол сұрап сонан ақырында бұл Ахмет деген аталарының туған үйі. Аллар соған келіп мінәжет етеді ара-тұра. Айттаңдар деп айтты ешкімге. Сонымен сары шашылмай кетті ғой берге дейін міне. Ахмет сол арада туған, оның ешқандай былай-былай дейтіні жоқ. Мен сол арада туып өскен адам, үй еңбек еткен адаммын, және әкем де сол арада болған адам. Айтып отырмын ғой, 85 жасында қайтты, осы Осыраға көшіп келіп, осы ызбанда қайтты, тамы Осырада тұр. Мен ол кісілердің тарихы осылай, оны анай былай деп айтқан адамдар білмейді, ештеңені білмей, дәнең етпей, тарихты білдірмесін ешкім. Тарихтыға обал ол, былай-былай көлденің сөз қосу. Өйткені біз үлкен кісілерден естіп, көріп, көзбен көріп, қолмен ұстап өстік. Осының бәрін көріп өстік. Ол кезде саман үй болған жоқ дейді анау. Одан бұрын кеткен Байтұрс әкем біздің үйді қалай саман асақ болған деймін ғой. Саман үй болған жоқ дейді. Ей, ең бірінші құрылыстың басы саман емес пе? Ақаңның үйі деген міне осы Байтұрсынұлы Ахметтің туған үйі деген жазу тұрды. Осы дәп осы жерде тұрды. Біз осы жағынан келдік. Міне мынау арада Мынау арада үйдің орны болды. Қабырғасы енді қабырғасын мен көрген жоқпын. Мынандай үймшек қана болды. Үймшек болды. Сосын жаңа ой жағында саман көрінді. Негіз мынаның бәрі еңбек. Кеше ғана анау кірпіштің ар жағында жатқан терезеден сыртқа қарап едім. Қазір қабырғалардың бәрі осылай жиналып тұр. Мына мен қолымдағы саманға қатысты қазір қатты дау туындап жатыр. Біреулер айтады, Байтұрсынның заманында Ахметті айтпағанда қазақтар саманнан үй соғуды білмеген дейді. Бірақ осы Ахмет ауылының іргесіндегі көбек тамы бар. Мына жерде шамамен бір 2-3 шақырым жерде орналасқан. Соның салынғанына 2 ғасырға жуық уақыт болған. Енді бір қызығын айтайын. Мына саманды мен қолымнан тастай салдым ғой. Қалада газоблок болса, бұл шашлық болатын еді, саман тұтас жатыр. Жаңағы көбек тамы 2 ғасыр болса да әлі өзінің 2 ғасырға шағатын болсақ, деңгейін, сапасын жоғалтпаған. Енді мен мына жерге келген кезде жаңағы мынау сиырдың топайын байқадым. Мына жерде жатыр міне. Шігінен жатыр екен. Мына құрылысты салуға келген азаматтардың шаруасы, сапасыз дүниеден үй салмақ болған азаматтардың шаруасы шігінен түсті ме деймін ғой. Қабырғасы түгел тұрды. Сол анау халықтың бірігіп салғанға деген қабырғасы қозғалған жоқ, соғалтмайды. Кесегі деген
он шие кирмейт кесегине. Катылыгы солай. Энди ол кісі дәулетті адам, бедели бар адам елге. Ол әлі шым көрүдөн салмайт. Сол кесек, сол кесек мине. Ен сол бозып бастағанда қарайын да қиналдық ол. Бұздайтын зат ол даланың өзі өп тұратындай зат еді мине. Он неге бұзды? Не үшін бұзды? Білмейміз. Айык тұрған осы ара орны. Ал бұлар үй салған кезде жартылай салынып тұрған осындай үйі тұрған жартылай. Ол бұзылмаған үй бұл. 59 жыл төбесін ашып тастады 59 жыл. Біз 7 жыл осы арада отырдық біз, мал бағып отырдық. Қыстыгүні мал бағамыз, жаз шопыр боламын мен. Осы арадан Ақкөлге қатынап, жаздыгүні шопыр боламын. Қыс бойы мал бағып шықтық. Сонда осы Ахметтің үйі постоянно осы арада тұрды. Үй құлаған жоқ. Біз қашан бұл арадан 7 жылдан кейін көшіп кеттік Ақкөлге қарай. Сол кезде тұрған үй бұл. Мұны неге бұзғанын білмеймін. Бір ілік іздеуші бұзды ма, қайдан білеміз? Неге бұзды? Бұзбау керек еді ғой. Ал осыны Ахмет тумаған, болмаса Ахмет болмаған деп істеп тұрған шығар. Ахметтің туған үйі, өскен үйі осы ара. Ал бұл тарих қой. Енді мына жаңа айтқандар әлгі Әсен Беркенова деп жақ тілшілер бар. Енді олар бұлар арандату ғой кәдімгі. Неге олай ойлайсыз? Енді халықты бір-бірімен арандату ғой. Біз енді оларға не айта аламыз енді? Біздің істеген ісімізді жоққа шығарып, ата бабамыздың туған үйін бас қылып төмпешікті түкті бен дерегі жоқ, ешқандай дерегі жоқ. Ай барып айтса қайтеді. Бір үлкен ақсақалдар, ай сендер былай өрленбеңдер. Мына білетін мына кісі бар. Мына жерде туған деп, сол жерде сол жерін саламыз ғой мысалы. Міне біз жаңағы үлкен кісілердің солардың айтуымен жасалған зат, ешкім оған нұсқау берген, бәрі біледі оны. Мал ұстайтын қорасы мынау. Қысты күні. Өте көп мал ұстамайды, онда ол кезде жайылымда жүреді мал деген жылқы. Ал мына төмпешік міне бұл мал қорасының орны, міне көрдіңіз бе мынау? Әне боқата әлі жатыр, көріңіз. Әне анау міне малдың сол кездегі боқаттары әлі жатыр. Мынау мал қорасы үлкен әлі құлай. Бұл Ахметтің қорасы малына істеген анау үйі. Енді осыдан артық не тарих керек міне? Анырға барса малдың көгі әлі жатыр. Анау жатыр. Осы Ахметтің қорасы колхоз пайдаланды, мал қыстатты міне. Мынау үйі үйінің орны емес, бұл қораның орны. Анау міне көрдіңіз бе, басқа бұларда ешқандай істеген жоқ болмаған. Мынау қорасы болды осы кезде, қорасы да тұрды. Біз тұрғанда мына қора да тұрды орны, стеналары. Үй құламаған, төбесін ашып тастаған. Біз қашан көшкенше құлаған жоқ үй. Енді аналардікі мен таза қиянат олардікі. Олар енді үлкен қиянат. Ол іштеңе білмей, көрмей, құр бір дақпырт жел сөзді ойдай құлпыртып өтірік, шындай-шынды құдай ұрғандай қып, оған жағы әкім де сенеді. Ахмет Байтұрсынұлы сол үйді тұрды деген ол шындыққа жатпайды мәлімет. Жобамен салынған сол Сарытөбе қонысында қыстау кезінде жобамен сол жерде бірнеше фундамент болған. Соның бірін таңдап сол жерге 2009 жылы жаңағы үйді салған. Ахметтің үйі осы жердегі төбелердің бірінде салынған деген сөз негізсіз, ә? Енді мынау 59 жылы Ахмет бар ма бұл арада? 59 жылы салынды. Анау 62 жылы салынды. Ал анау Ахметтің анау үйі менің қорасы анау бөлек жатыр ғой. Мынау кейін жаңадан салынған үйлер. Жүр көрсетейін енді қораны. Ол ұзын әйдік, 100 метрлік қора. Әйдік. Екі жағында екі есігі бар. 100 метр ұзындығы. Басқа ештеңе жоқ бұл жерде? Бұл болды ештеңе. Ал бұны кім салып десең? Тағы айтайын, бұны шешендер салып. Доға деген шешен салып. Супьян деген шешен салып.
Sosun Supyan Doğa Şemel Şuv saldı olsun. Bazdı. Min atına deyin aytıp durumu. Köpten beşiktin biri köpten beşik ol. Keyin salıngan tön beşik. Sonda söz bölemekken bilme. Kıynamaydı abaktıga japkana, kıynamaydı dargaskana atkana. Mağan kıyın osulardın bärinen öz aulumnın itleri ürüp kapkana. Bul Ahmet Baytursunoğlu'nun айтқаны. Достар, мен Торғайға барып сұхбат алып келген екі қарияның екеуі де 80-нен асқан жандар. Және де олардың әкелері Ахметтің әкесі Байтұрсынның да, сонымен осы Ахмет Байтұрсынұлының өзінің де көзін көрген жандар. Демек, бұл кісілерден асырып Ахметтің төңірегінде құнды ақпарат, құнды дерек айту екі талай. Және бұл кісілер 80-нен асқанына қарамастан қазірдің өзінде Ахметтің өлеңдерін жатқайтып және ұлт көсемінің шежіресін ширатып отыр. Шежіресін тарқатып отыр. Және айтпақшы, олар Ахметтің өлеңдерін кітаптан жаттамаған бір қызығы. Әкелерінің, аталарының айтқандарынан ақырын ешкімге естіртпей, ол кезде енді білесіздер ғой, қаншалықты Ахметтің өлеңін оқу қауіпті екенін. Иә, жасырын оқып отқан жерінен, өзара ішінара оқып отқан жерінен құлақтарына құйып алса керек. Бауырлар, енді сөз соңында мен Қостанай облысының әкімі Архимед Бекежанұлын Растайм арнасына сұхбат беруге шақырамын. Тақырып осы Ахмет Байтұрсынұлының төңірегінде, 150 жылдық мерейтой төңірегінде және де Торғай өңіріне жасалатын жағдайлар төңірегінде болмақ. Облыс әкімі біздің ұсынысты қабыл алады деп ойлаймын. Сіздер облыс әкімдігін белгілеп, мына видеоны барынша WhatsApp топтарға тарата отырыңыздар. Достар, біздің арнаның ұстанымын білесіздер ғой. Ел шырылдағанша ер шырылдасын. Біздің шырыл ұлт көсемінің, ұлт ұстазының, ұлы тұлғаның Ахмет Байтұрсынұлының бұзылған баспанасының айналасында болды. Біз өкінішке орай құнды жәдігерден айырылып қалдық. Сөйлеген Қараторғай, бұл Растайм арнасы. Тек қана жақсылықта жолығайық. Арнаға жазылыңыздар. Міндетті түрде өздеріңіздің ой пікірлеріңізді төменге қалдырыңыздар. Көріскенше.